Армысыз құрметті көрермен, бағдарламамыздың бүгінгі санында Қасым Аманжолов жайлы тың деректермен бөлісетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Белгілі өлке танушы Дәулетқазы Мұхадиұлы аға студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдім. Алдымен өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Мен өзім сол қазақтың біртуар ақыны Қасым Аманжолов кеңшарының Сара бол деген бөлімшесінде тұрамын, ауылда. Сол жерде туғанмын. Сол жерде енді өстік. Қасым ағамыздың, бабамыздың кіндік қаны тамған жер, сол Сарабол ауылынан 14-15 шақырымдай жерде. Сол жас кезімізден енді бұл кісінің өлеңін жаңағы және өзінің бұрынғы әрі ата-бабаларының жаңағы әке шешелерінің үлкен кісілерден есті өстік әңгімелерін. Сол кезінде енді бұл кісіні жаңағы Совет үкіметінің кезінде ақын қылды, жаңағы көтерді, бірақ енді жаңағы 80-ші жылдарға дейін үлкен адамдар бұл кісі туғанда 20-дағы жігіттер болған ғой. Мәселен өзінің жаңағы Ақжан деген 100 дейтін, 100-ге асып қайтыс болған бір жақын атасы болды ол кісінің. Сосын бертінде 80-ші жылдар қайтыс болды, қазір баласы бар Арқарбай деген, Спатыл деген ақсақал болды. Жаңағы шежіреші Құнанбай деген ақсақал болды. 76-77 жылдар қайтыс болды ол кісі. Жар деген испан ысқақ герой білетін жаңағы. Бірақ бұл кісілердің бірде біреуінен ол кезде Қасым туралы сұрамаған. Сұралмаған. Неге? Бір жағы жаңағы Совет үкіметі байды жек көреді, жақсы көрмейді. Қасым сол кедейдің баласы, кедей таптан шыққан, солай деп. Соны енді менің шешем, Жұмабеке соның шеше Шария деген кісі болған. 73 жылдары 90-ға тақап қайтыс болды. Мені өзде екінші сыныпты оқитын. Сол кісі жаңағы намазын қаза қылмаған, қандай не болсын, сондай кісі өзі молланың қызы болған, Садық молланың. Жаңағы Қасымның кілдігін кескен. Сосын жаңағы мынау ненің үстінде тұрған, мына нені әкеп отырмын, бейкі білезік Сақина. Сол кезде жаңағы кімнің Қасымның әкесі Рахымжанның үйі берген ғой кіндік кескенде. Соған бір тоғызық бергенде қалған жәдігер осы енді. Алып көрсетсеңіз, қолыңыз. Мынау екі білезік күміс, сосын мынау Сақинадан екеу болған. Қазір бұл біреу жаңағы мына Томар бұрынғы Прогресс завхозында жаңағы Күләй деген, ол кісі жаңағы Шария шешеміздің сіңлісі ғой, сол кісінің қолында. Мына екеу үшеуі менің қолымда. Ал мынау күмістен тіс шұқитын, бұны тіс қоғыш дейтін, қазір Зубичский дейді ғой. Сол күмістен сол Шария шешеміз марқұм жаңағы кеудесінде тағыл жүретін, тамақ ішкеннен кейін мына күміспен тісін. Көрдіңіз ба? Енді бұны жаңағы кезінде, Совет үкіметі кезінде кедейдің баласы еді жаңағы. Солай деп бертін кешін айтылып келді, туған жері айтылмады, Аққора деді. Аққора ол жаңағы біз руға мен нетіп бөліп отырған жоқпын, бұлай қыстық Әйтімбет деген рудың жері. Ақтыңыз ба? Енді бұл Сара болы айтылмады ол уақытта, ескерткіші бәрі Аққора орнатылды да Қасымның. Ол туған жеріне жаңа Қасым жолаттырылмады. Сосын жаңа кедейдің баласы, ал негізі жаңағы үлкен кісілердің айтуы бойынша Қасымның әкесі Рахымжанды өзін ғана алсақ тек қана мырза, бай болған жаңағы, сері болған, жақсы киінеді дейді жаңағы. Сондай кісі екен. Жаңағы тілді кісі болған. Бұлардың өзі негізі жаңағы Ақжол дейді ғой. Бұлардың нелері қиястау болады екен, мінездері өзі жаңағы.
сондай негізі болған, сосын ол уақытта мыңнан бір жаңағынау қазіргі жаман ауру дейді ғой, рак, сондайдан өледі екен ғой. Қазір жиі ғой, ол уақытта мыңнан бір ғана адам. Бұл кісі ешқандай жаңағы басқа бір жазушылардың жазуы бойынша біреудің қолынан өлді, анау мынау жоқ. Рақымжан жаңағыдай рактан өлді. Жаңа кімнің, Қасымның жас кезінде біреулер 2 жасында, біреулер 4 жасында дейді. Оның кейін жаңағы өзімнің шешемнен естуім бойынша кім Қасымды Ахметжан деген Рақымжанның інісі оқымысты кісі болған екен, керемет. Сол Пәуіскі мінгеп Семейден, ол мақта Пәуіскі қазіргінің жипі ғой. Сонымен кеп жаңағы кімді алып кеткен дейді Қасымды. Жаңағы енді Қасым жаңағы өзі төртінші әйелден туып отыр ғой Айғаншадан. Әкесі Рақымжан төрт әйел алған. Ана үш әйелден бала болмаған, жаңағы ұл бала. Мынау жаңғыз ғой. Соны алып кеткен дейді, соны енді бұрын әкем айтушы еді, Ахметжан негізі оқыған көзі ашық, сондай білімді кісі болған. Анау Алашорданың ордасы мына Семей болды ғой, Семей қаласы. Сол бұл жаңағы алашордистерге жақын жүрген кісі болған деп. Енді бұл жаңағы кімді Қасымға ол жас кезінен тәрбие беріп ақылын айтады ғой қайткенмен Ахметжан. Ол қазіргі үкімет мынандай. Кезінде сен біз осындай бай болғанбыз. Айтуға болмайды. Сен ауыл жаққа барма. Барсаң сені танитын түгел ақсақалдар отыр. Шалдар отыр. Ой, бұл кешегі Рақымжанның баласы Қасым едің деп құшақтайды. Әкең қандай ғой, шешең қандай. Бай болдыңдар ғой дейді. Оны бір салпан құлақ естиді дағы. Сыртынан арыз жіберсе бітті ғой. Сондықтан ол жаңағы кейбір маған былтыр осы сұрақта қойылған, неге сол Қасым кезінде өзі туған өлкесіне ауылға бармаған? Мен жаңағы осында айттым, ол келсе оны танитын үлкен аналар отырады, бұрынғы кісілер отырады, олар бас салады. Кезінде сенің әкең бүйтіп еді ғой, сері еді ғой, үйлеріңді қанша мал еді, ол совет үкіметінің кезінде ол жақпайды ғой. Көрдіңіз ба? Сондықтан ол жаңағы ауыл жаққа баспаған. Бұны жаңа бастырмаған, бұл жаңа Ахметжанның ақылдылығы ғой. Егер ол жаңағы байдың баласы екенін совет үкімет біліп қойса, кешегі жаңағы атылып кеткен қаншама жақсыларымыздың кебін киеді ғой. Көрдіңіз ба? Бұл жаңағы сондай. Енді үлкен алып анадан туады дейді, жақып бала деген үлкен шешелері болыпты жаңағы. Керемет әлді кісі болған дейді, еркек орнына жүретін дейді айтады ғой қазақта. Сол қазір қыстауды Қызыл көшен деген жерде қыстау болған ғой, қыстауының орны бар, соның етегінде жаңағы құдық бар. Жаңағы құдық жік жерден қазылған, соны жаңағы қалақбас деген бір тау бар биік, соның тасынан әкеп шегендеген дейді, өгіз арбамен тасиды ғой. Ол ол жерден ететін жаңағы жер құршық тас алатын жаңағы бір қасиеті бар ма тастың? Мүмкін ана суды тазартып тұра ма? Сол енді ол кезінде көміліп жаңа қалды ғой құдық. Сол 2001 жылы ғой деймін, жаңа 90 жылдығында ма, сол ауылымызда жаңағы Бағдат Шахмерденов деген жаңа басшымыз болды, қазір де бар ол кісі. Сол кісі жаңа бас болып жаңағы жер құдықты тазарттырып жаңағы суын төгіп жаңағы ішінен неше түрлі мал түсіп кеткен өйткен жаңағы соны жаңағы міне мына жерде баяғы үлкен кісілер айтады ғой, енді осы жерде құдық болу керек сол жерде деп. Содан жаңағы кісі ғасыр құдығы деп өлең шығарды Бағдат ағамыз жаңағы. Солай жаңағы 2011-де 100 жылдығы болды ғой. Сонда жаңағы уже мына несін білезігі бар екен сол кісілерден қалған жаңағы кіндігін кескенде берген деп жаңағы осы қайғыналы екенін ұмытып қалдым. Бір ғана қазақ осы өздерінің қыма келіп ауылға келіп бір не түсірген деректі фильм, сонда менен келіп бір жаңағыдай сұхбат алып кеткен. Енді бұл кейінде жаңағы бұның бәрін нетіп жатыр ғой, жаңағы құдық, жаңағы сақина дейміз ба. Ал ол өкінішке орай бұл уақытта жаңағы бұрынғының үлкен кісілер қытуын білетін кісілер, көрген туғаным көрген кісілер қайтыс болып кетті. Енді олар 80 жылға дейін жаңағы көрші болды, Қыспан деген ақсақал 81-де қайтыс болды. Жаңағы өзі 20-дағы жігіт Қасым туған кездердегі. Көрдіңіз ба? Сол енді осы Қасым Аманжоловпен сіздің
жақындығыңыз ол бір ауылдан, одан кейін жаңа апам тұсауын кесті деп отырсыз, сонда иә? Жоқ, кіндігін. Иә, кіндігін кескен, сонда иә? Енді жаңағы бір ауылданбыз жаңағы. Мен бұл кісілерге негізі жиен болып келемін. Бұл қара деген ел ғой, қара деген елде жаңағы. Бұл әрғі тектерде жаңағы мықты кісілер болған, жаңағы Бейсенкі, Байбатыр шыққан, бұл ақ кісі деген, жаңағы Желтау дейді, Найза дейді, бұлар Ақ жол жаңағы өздері, жаңағы 14-тінде 11-нің жаңағынан тұқым бар ғой, жаңағы әрғі тектері Оразғұл деген бай болған ғой, жаңағы кезінде мынау бөген байлар әгі мынау Аңырақай шайқасында сонда қол жиғанда сол кісіге ат берген, әскер берген Оразғұл деген бай, сол кісілердің тұқымы ғой бұлар. Менің шешем енді бұл кісілердің жаңағы ақ кісі деген ұрпағынан мен жиен болып келемін. Енді жаңағы үлкен шешем Шәрия жаңағы Қасымның кіндігін кескен. Жаңағы үш ауыл әр жақта Сыпатай деген болыс, ол Шәшті руынан болады, сол отырған күзекте. Бұл енді қара күз болса керек негізі. Сосын ол сары жаңағы қара дөңдеген жер. Енді бер жағында көкөзек деген жерде мына Қасымның ауылы отырса керек. Сосын оның бер жағында жаңағы қарнау деген қазір жалпақ дейді бір шөп керемет шығатын жер бар өзен дейді қазір сонда жаңа Төребай қажының ауылы тұрады сосын жаңағы ортаң ауылда жаңа Қасым дүниеге келеді ғой ұл бала және сосын кіндігін кесеміз деп екі ауыл таласады сырттағы екі ауылына Төребай қажының ауылы мен ана Сыпатай болыстың ауылы біз кесеміз деп содан мына Қасымның ауылы дағдарып қалады не істейді екі ауылмен де жақсы аналар біз кесеміз, аналар біз кесеміз. Сонда жаңағы Қасымның ауылы құлыққа барыпты. Мынау Шәрия кессін депті. Шәрия ол кезде жаңағы 21-22-де келіншек екен. Бір екі бала тапқан деп шешемнің шешесі ғой сөйтіп айтып отыратын. Жаңағы Шәрия жаңағы Сыпатай болыстың қарындасы екен. Енді ол кісі жаңағы мына Төребай қажының ауылының келіні екен. Шәрия кессін деген кезде жаңағы екі ауыл риза болған ғой Сыпатай болыстың ауылы біздің қыз кесті деп мына ауыл біздің келін кесті ғой деп сондықтан және Шәрияның әкесі Садық молла болған кісі екен жаңағы өз жаңағы кимешекпен бес уақыт намазбен сондықтан жаңағы кескен солай енді бір Қасым Аманжоловтың отбасы жары туралы айтып өтіңізші Қасым жұптың өзінің енді өзінің отбасы енді Сақып жаман шеше ғой жаңағы сосын енді ана қыздарын қазір бар білесіздер енді бұл кісілердің енді кезінде бұл жақта енді өзі тұрмаған жаңа айтып отырмыз ғой ал енді кейіннен ау 81 жылдары бұл жай тойы болып өтті одан жаңа 91-80 жылдық болды 2001 жаңа 2011-де енді қыз балаларын ал бас ана шеш Сақып жаман та неден 91-де көрдік жаңағы ал енді былай ол кезде біз ол кісілердің қасына барып бір қатты араласып болған жоқ оны расы керек жаңағы бұл жаңағы мына кейінгі жәдігерлерді бәрін іздеу бұл 2011-ден ғана басталды ұқтыңыз ба енді қазір ана кісілер енді Алматыда тұрады жаңағы несі қыз балалары ғой енді қалған ал өзімнің былай қатты аралас ондайым жоқ сіз өзіңіз Қасым Аманжолов жайлы қашаннан бастап біле бастадыңыз қанша жасыңыздан біз енді 3 па 4 па сол оқыған кезде осы Қасым жолыптың өзге емес өзім айтамын өз жайымды деген жаңағы өлеңін жаңағы анау өзінің жаңағы жақын туысқан Арқарбай сахнада мектептің сахнасында ол бес оқитын бала домбыраны керемет тартатын еді өзі жаңағы соған мұғалімдер айтқызған жаңағы ол бұл кісіні 71 жылдан бастап көтерді ғой жетпіс өліп қалғаннан кейін 71 жылдан енді Алматыда ол жай ғана одан кейін жаңағы 81-де жаңағы онда жаңағы Қасым Аманжолов қазір кеңшар ол кезде Фрунзедің соның басында ғана жаңағы келді біз өзімізше ол кезде бозбаламыз той болады деп ат жарыс болады деп қуанып жүрдік бірақ кейіннен уже айтты жоқ ақындар ғана келеді сол жерден жай ғана мүшайра болды қайтады 91-де ат жарыс жасап киіз үй тігіп көтерді ғой 2001-де де солай болды жаңағы 2011-де білесіздер жаңағы 300 үй дей ма жаңағы кент бойына кент тауының бойына ұланасыр ат жарылтырылып жаңағы ас берілді ғой той болды жақсы енді
қазіргі кейінгі мектепте байқап жүрім, балаларда бізде өзіміздің мектебімізде қасым тану деген бар. Қасым тану, балалар жақсы, түгіл жаңа сұрасаң, әр өлеңін қалай деп, жатқа жаңа кейінгі жастардың сонысына оғанымыз. Енді бір рет мен айтқанда нау, қасымның өзінің бір өлеңі бар еді ғой. Сен не деген бақыт дедің келер ұрпақ. Сен не деген бақыт дедің келер ұрпақ. Елесіңе мен қараймын да мен таңырқап деп. Дауылдатып жер жаханға сен келгенде, мен жатармын көрпемді қырдағым тап деп. Сол жаңағының бұрынғы сұхбатта айтқан несі әр жағына мән беріп өлеңіне қарасаңыз, ол жаңағы деп сол кездерге айтпаған екен. Деп қазір мына сізді айтып отыр. Осы заманның келетін елінің тәуелсіздік алатынын білген ғой. Оның бір жаңағы түйініп айтатыным, мен мынау өзімнің шешем, Жұмабике деген кісі, баяғыда 28 жылы Қызыл Отау кеп, содан латынша бір ай оқыдым деп отыратын. Латынша, қазіргі латынға айттыңыз отыр. Одан кейін кириллицаны ол кісі білмейді. Бірақ оқысының бір адуынды өз соңғыла бір көргенін ұмытпайтын, сондай адам еді, бір естігенін есіне сақтап қалатын. Сол мынау 85-тен кейін оқысы мазасыздана бастады біз өз отбасымыз отырғанда. Сонда не дейді, өзі мен комсомолмын ғой. Жаңа әкемді коммунист қылған үкімет 49 жылдан бері. Мынау үкімет неге құламайды деп совет үкіметін. Соның басында біз ойбай деп шошып, сен неге айтасың? Жоқ. Бұны бұрынғы үлкен кісілер айтып еді, бұрынғы оқымыстылар айтыпты. Бұл совет үкіметі 70 жылда құлайды, 70 жылдан асып барып совет үкіметі құлайды деп еді. Мынау құламады ғой деп. Сөйдеп айтып отырады. Енді сонда сіз ана жаңа оқымаған бір ағай оқыған ана кісі сөйдегенде, ол Ахметжан оқымысты кісі ғой. Ол жаңа қасымға айтады ғой, бұл үкімет кейін кетеді, құлайды. Кейін өзіміз бақытты үкімет келеді. Тәуелсіздік аламыз дейді, болжайды ғой. Көрдіңіз бе, сонда жаңағы жазған кезінде 53 жылдарда жазма, осы жаңағы өлеңді 91-де біз тәуелсіздігіміз алдық па, 40 жылғыны болжып айтып тұр ғой. Әні, босының. Бұл енді жаңағы мағжандардың, бұл қасымның, мұқағалидың өлеңдері. Жаңағы керемет қой. Адамның жаңағы тілмен біз айтып жеткізе алмаймыз. Жаңа қазіргінің әгі бір арзан, күлкі арзан өлеңдер бар ғой, неше түрлі. Жаңа қасымдарды оқыған кезде аналар қалапшы қараң кемейді. Әді телевизордан кейдемен болып жатады ғой бір дейді. Үшіртті сен, арзан қолды әкім дейді. Аспанға қарайым дейді ма, жұлдыз қарайым. Тағы да бірдеме сондай-сондай бір нелер бар ғой. Өзіңізді мысалы мүшәйраларға осы Қасым Аманжоловқа арналған шақырып тұра ма? Сондайларға барасыз ба, қатысасыз ба? Мүшәйра болғанда енді ауылдық, біз ауылда тұрамыз ғой, ауылдық жерде осындай бір рет телевизия студияның сарыарқа қойдым, содан келді. Иә, сұхбат алып жаңағы мектепке сондай абылайдан енді бір балалар неден әгі не арқылы сұрап, онлайн арқылы бір сұрап, бір мектептерден жаңағы шет ауданда бір мектептен сұрап сондай сұхбат алады. Қасым Аманжолов туған жер. Шықшы тауға, қарашы кен далаға. Мәз боласын, үксайсын жаз балаға. Ол шетімен бұл шетіне жүгірсен. Шаршайсын ба, кумарын бір қанама. Уа, Дариға, алтын бесік туған жер. Қатырымды келсен білмей кеше көр. Жата алмас ем топырғында теперен бей. Ақын болмай, тасын болсам, мен егер. Неткен байтак, неткен ұлы жер едің, нендей күйде жүрегімді бөледің. Сенде тудым, сенде ұсым мен, сенде өлсем. Арманым жоқ, бұл дүниеде дер едім. Менде өзіндей байтақ едім, кен едім, қызығынды көріп еркін келемін. Сенде аямай бірдің маған барынды, менде аямай бірім саған беремін. Болдым ғашық, туған дала мен саған, алыс жүрсем, арманым сенің саған. Жақын жүрсем, мен түрінде рахатын, өз советім, өзім туған босағам.
Енді осы дауылпаз ақын жайлы бір тың естеліктермен бөлісіңізші. Қандай бір қызықты естеліктер естідіңіз, білесіз сол кісі туралы? Енді бұрынғыларды айтып, жаңағы қайталай бет демесіне, бұғысының жаңағы өзіне туралы ма, әкесі туралы ма? Өз туралы. Бүгінгі бағдарламамыз Қасым Аман Жолов болғандықтан. Өз туралы бір үлкендерден естігеніңіз бар шығар? Үлкендер болған дейін жаңа айтып отырмын ғой, бұл кісіні жаңағы біз аға неден газетке жазғаннан сондайдан ғана айтты, кезінде кемеген деп. Бұл кісінің болды балалық шағын әрі тегін ғана айтады үлкен кісілер бұрынғы. Ал енді біздің жаққа ауыл жағына бұл кісі өзінің өмірінде жоламаған. Ал оның неге екенін жаңағы айтып өттік қой, неге жоламаған бұл кісінің. Ал енді жаңағы өзі әрі ата-бабаларынан бұл кісілерді жаңағы сауықшыл, домбырашыл дейді, солай дейді ғой. Ал енді өзіміздің естуіміз енді өзі әрбір аспапта да ойнай береді екен ғой. Жаңағы әртүрлі аспапта да, тілге де, жаңағы енді өлеңін көріп отырсыздар, пышақтың өткірлігіндей ғой. Және кезіндегі айтқан берсең бер, бермесең ғой баспана деген, ол уақытта ешкім өйтіп айта алмайды да ғой. Және бір жағынан налиды ғой, соғыстан жаралы оқ келген адам анандай не үйде тұрады, көкіректен ауру көкірегінен оқ жеген ғой. Енді кәрі шешесі өзі енді сонда жаңағы өлеңнің отын жағып жылтармын деп, сол өлеңнің отын жағып қазір ол үйім ғана емес, бәріміз жылтып отыр ғой былай қарасаңыз. Былай қарасаңыз ол кісілердің енді өзі өлгенменен рухы, өлеңі мәңгілік қой, өлмейді. Ал әлгі бүгінгі қана біреулердің аға арзан қол дүниелері ол ертең түк болмайтын зат қой. Ал мына кісіні көрдіңіз ба, өміршілдігі жаңағы бәрі жағына сай келіп тұр ғой. Естуіміз осы ауылда Қасым құдығы бар дейді, сол рас па? Сол туралы айтып өтіңізші. Қасым құдығы деген жаңағы қыстауы бар қызыл, өздерінің жаңағы әкелерінің тұрған жері ғой. Сол қызыл көшен дейді, соның етегінде тастан шегенделген жерде құдық. Сол кезінде жаңағы үлкен шешесі жақып бала жаңа қазыртқан екен, соны таспен шегенделген, соны су алып ішіп отырған ғой. Енді оған жаңағы да айтты ғой, жаңағы Бағдат Шахмерген ағамыз ғасыр құдығы деген өлең жазды кезінде. Қазір енді осы мына биылдары мына Қасым Аманжоловтың 110 жылдығына орай әркім барып жаңағы соған барып тәу етіп суын ішіп солай енді соны жаңағы үрдіске айналдырып жатыр да. Осы жақында жаңағы Ахметжанның екі рет туыстары, ұрпақтары келіп кетті деді. Мен өзім кездесе алмадым, ол өзі Қарағанды жақта жүрген. Жаңағы кісілерге құдығы сол тереңдік енді 5 метр сондай болса керек. Тастан шегенделген, тасының өзін, шегенделген тастың өзін сол өз маңынан емес, жаңағы қалақтас деген биік таудан алдыртқан дейді өгіз арба. Мен де үлкендердің айтуы бойынша сол елді мекенде Қасымға арналған музей бар ма? Дәп біздің ауылда ма? Иә. Біздің ауылда кітапхана да бар енді. Неде музей болғанда енді кітап көбінесе кітап қой. Ал енді бұрыннан қалған басқаша жәдігерлер жоқ. Ана Қасым Жолтың өзінің кеңшардың басында мектептің ішінде де жаңағыдай өлең кітап, ана сондай сурет, сондайлар. Ал былай басқадай енді жәдігерлер жоқ. Енді бұл мына менің Қарқаралы ауданының басындағы музейде болмаса, үлкен шешесінің әлгі құдықты соғыс қаздырған ғой, әлді кісі болған дейді, зор кісі болған ғой деймін. Төребай қажы мен екі ауылдың ортасында жаңа Қасым Рахымжан ауылымен жаңа мал жайғанда өздерінің шекараларын белгілеп алады ғой.
Алдан малын бер аспасын дейді, анау айтады, мынадан аспасын дейді. Сонда бір жазықта жаңа тас, бір тас бар екен, жаңа биіктігі бір метрден асады енді, бір жарымға бармайды ау. Со, бертін кешін тұрушы еді, кейінгі жылдары құлақ болды ғой деймін. Сол тасты үлкендер айтатын, түн ішінде барып жақып бала, жаңағы арқанмен орайды екен да, жаңа арқанды иығына салып ап, 2-3 метр жылыстық бітеді екен деп. 2-3 метр. Қазір сен өзің жылтылмайсың ғой мысалға. Ана кісінің сондай енді алып, анадан туады деймін, сондай енді одан жаңағы рахымжандан жаңағы енді қасым туып тұр ғой мені. Жаңағы алталашқа мәлім болған. Көрдіңіз ба? Бұл да бір алып анадан туады дегеннің бір дәлелі болса керек. Қасымның жаңағы кезінде осы менің бір налитным жаңағы қисық жазылды ғой. Мәселен жаңағы өзінің туған жері, соның бәрін мынау бізде Қызыларайда арқаның ақ сораң деген тауы бар ғой. Соның бір жаңа бөлшегі содан бастау алатын өзен деп жаңағы қазанғап өзенінен бастау алмайды. Жаңағы әкесін жаңағы бір бай өлтіреді дейді. Аңда жүргенде деп өзі одан жаңағы өзін үйін кедей қып қояды. Жаңағы кедей отбасынан шыққан кезінде жетім сот жалаң аяқ семейге кеткен деп жаңағы керуенге еріп деп бір аянышты ағып сосын осы кейінгі мынау сарыарқадан сұхбат шыққаннан кейін маған біреулер айтады сол қасым сол байдың тұқымы демей кедейдің тұқымы деп айтамыз десек не болады ол оның керегі не дейді. Ол енді оны үйдеп жаңағы кезінде ол совет үкіметінен қалған бай жаман кедей жақсы кедейден шығу керек бәрі бұл енді болмайтын бұл тектің әр жағы тегі жаңағы айтып тұрдым ғой тек жерден шығып тұр оны біз қалай енді ол құлдан туған күңнен туған дей аламыз мысалға тектілігін немесін жасырамыз жаңағы әр жағында оның тегі дұрыс болмаса ол болмайды ғой жаңағы ұқтыңыз ба мен осы жағы бір сол кезінде кітапқа сіңіп кеткен жаңағы кісілердің өмірін жаңағы кедей қып сол кедейден шығып содан қасым болып шығып жаңағы көрдіңіз ба сөйтіп енді баяғы бір не қылады да бұл совет үкіметінің қалған бір идеясы емес па сол совет үкіметінің құлағанның өзіне 30 жыл болып кетті оны жаңағы неменеге бері қарай әкеп жабыстыра береміз қазір тәуелсіздік алған өзі көк туымыз құдайға тәубе желбіреп тұр өзіміздің жаңағы шекарамызды белгілеп алдық астанамыз анау жаңағы кімнен қорқамыз кезінде енді ол жаңағы коммунистік партияның уағында солай болды қорықты ел намазды оқыған жоқ кимешек киген жоқ дұрыс па жаңағы үйінде құран оқу әке шешесінің зиратына барып тәу ету деген ол жоқ болды ғой ал енді бүгінгі заманда біз сол немесіне қорқамыз былайша айтқанда қайта жаңағы қасымның жаңағы өр рухымен балаларды рухтандырып өлеңін жатқайттырып солай бұл кісі осындай қасиет жоқ деп солай айту керек қой өзіңіздің енді үйдегі балаларыңызға осы қасым аманжоловтың өлеңдерін жаттатқызып сұрап отырасыз ба айтамын жаңағы анда санда өзім бастап жіберемін да жаңағы бір өлеңім сосын әр жағын жоқ жақсы балалар қазіргі балалардың бәріне қуанамын жаңғыз өз балаларым емес өзім ауылымның балалары жаңағы қасымның өлеңін енді 100% демесем де 99% жатқа біледі деп айта аламын ол үшін ол мектепте бізде жаңағы қасымның жақсы нетеді өзіміздің ауылымыздың өзіміздің жаңағы неміз болғаннан кейін ата бабамыз болғаннан кейін балалар жаңағы өлеңдерін жатқа айтады өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз сосын қасым аманжоловтың жары туралы Сақыпжамал енді есту жүрмізше жаңағы Сақыпжамал аты есіме түсіп қойды негізі біреудің жары ғой енді жанна сол кісінің қызы ана кісі ғашық болған сол кезінде сол үйге барып жүрген содан бір жаңағы қол жууға ма кіргенде ана кісінің бір қолына ұстап қалған екен
Сон екеу бір-біріне қарап тұрып қалған ғой. Көрдіңіз бен, сол кезде бір ұшқын өтті ғой. Сон кейіннен бұл кісі де соғыс кетті, ана кісі де соғыс кетті, ана Сақып Жамалдың бұрынғы жары. Сон бұл кісі жаңа соғыста қайтыс болады ғой. Ана кісі жараланып қайтып келеді. Содан жаңағы енді қайткенмен ғашық болып қалды ғой. Соны тауып жаңа екеуі қосылған деп естимін солай. Бір жерден бір оқығаным да бар. Жаңағы осылай деп. Өзім жаңағы жас кезімнен өзі үйде шешем 12 бала тапқан, сол 12-нің ең кенжесімін. Содан жастай жаңағы әкейдің, шешейдің бұрынғы бұрынғы замандағы мынау жер аттары, су аттары дейміз, немесе бұрынғы жаңағы бір не әгі Совет үкіметінің кезінде шектеу берген бір үйде, бірақ үйде де айтылады ғой, соларды жаңағы кішкентай өзімнің құлағыма құйып өстім да. Сосын енді мынау Совет үкіметінің кезінде жер су аттарын, жаңағы қыстақтарды дейміз, бұрынғыша айтқызбады ғой. Нөмірлеп саған нөмір бірінші бер ма, екінші бер ма, үшінші бер ма деп солай. Бізге жаңағы әкейден сұрайтын да. Мынау қай жер, анау бұрын не деп аталған. Ал ол кісілерді кім біледі, мен кенже болып 2 жыл армиядан басқа мен қастарында болдым ғой. Сонда жаңағы маған айтып отыратын. Содан жаңағы мен немен Қазымұртпен жер туға себуге барам ғой. Сонда бүгін қай жерде, бәлен жерде деген ән жерде бейіт бар, ән жерде бір әруақты кісі бар. Соның басына апарып байлайшы деп шешей ақтық беріп жүретін. Сон мен апарып байлайым, соны Қасиеттің үстіне шығып кетпей, жыртып тастама. Бәлен жерде бәлен деген кісі, бәленің қыстауы болған. Олар ашаршылық жылы қырылған. Аналар не соғысты өлген балалары. Анау репрессия жылдары айдалып кеткен, солардың тұқымының қыстауы өт деп. Содан жаңағы жас кезімізден құлағымызға құйып өстік қой. Содан енді қазір соның бірақ сол біз бұғырлық кісілердің, әкешілердің айтқанының бір көп болса бір 10-15 пайызын ғана есімізге сақтап бағанымыз. Енді кейбір шешемін үйде бар, бір неге бұрын уақытта, ана жылда ол уақыттағы майтефонды өші қой, кассета дейміз, сонда жазылған бір әңгімелері. Енді қазір өкінеміз да, неге сол уақытта ананы сұрамады екен, ананы сұрамады екенбіз. Жаңағы 10-15 пайызының өзі қазір маған бір керемет бір енді университетті бітіргендей болып жүрмін да. Жақсы аға, сүбелі әңгімеңізге, осы бағдарламамызға келіп, Қасым Аманжолов жайлы естеліктермен бөліскеніңізге рахмет. Құрметті телекөрермен, бағдарламамыз осымен тәмам. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.